Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге тағы да хабарландыру ақпарат бергелі отырмыз. Каналға жазылып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Мінекей көптен күткен Жетісу облысында 5 миллиондық грант басталды. Уақыты барлығы белгілі болды. Қазір сіздерге толық айтатын боламыз. Яғни бизнестің жол картасы 2025 аясындағы бизнес идеяларды іске асыруға арналған 5 миллион теңге гранты. Құжат қабылдау уақыты барлығы белгілі. Осы алдымыздағы келе жатқан қараша айында басталып отыр. Нақты уақыты графигі шықты. Қараша айының 6-сы мен 10-ы аралығында, яғни 10-ын қоса алғанда 5 күн уақыт бойы құжат қабылдайды. Оған дейін құжаттарыңызды дайындап отыруларыңыз керек. Және де қаржыландыру көлемі сайтта әлі шықпады, бірақ та Жетісу облысы көп қаражат бөледі. Былтырғы жылда қаражат бөлген. Одан кейін бір кәсіпкерге берілетін сумма 5 миллион теңгеге дейінгі сумма беріледі. 2 миллионнан бастап сұрасаңыз болады. Құжат қабылдау орны тек қана онлайн кезекте кезек сайт арқылы. Қатысу аймағына келсек, қатысу аймағы Жетісу облысына қарасты барлық аудан, ауыл, қалалық тұрғындары. Талдықорған қаласы, орталығы сол Талдықорған қаласы, Жетісу облысына қарасты барлық аудандар, ауылдардың шағын елді мекендердің тұрғындары қатыса алады. Енді негізгі төрт талабы бар. Осы төрт талабын айта кетейік. Бұл талаптар міндетті, мемлекет бекіткен. Бірінші, ИП-ға 3 жылдан аспаған болуы керек. Екінші, инвестициялық бизнес, яғни инновациялық бизнес идея болуы керек. Үшінші, 20% шотыңызда үлес қаражатыңыз болуы керек. Төртінші, салық органдарында қарызыңыз болмау керек. Негізгі осы төрт талап. Бұл төрт талап өзгермейді, биылғы жылы дәл осы талап бойынша қатысады. Одан кейін қажетті құжаттар. Негізгі ең бірінші бізде қажетті құжаттарда бизнес план керек болады. Бизнес планнан кейін бізде бастау бизнесінің сертификаты керек болады. Атамекен кәсіпкерлер палатасы аясында ұйымдастырылған бастау бизнес жобасының, одан кейін ИП-ның талоны мен уведомлениесі, және де анықтама шотыңыздағы 20% қаражаттың бар екендігін растайтын, және де жұмысшы анықтамасы. Мінекей осы құжаттар керек. Бұл жерде енді көп осы гранттар барысында алаяқтар шығады, 20% керек емес, оның справкасын жасап береміз, реттеп береміз деген сияқты, ондай нәрселерге алданып қалып жүрмеңіздер. Мен қазір номер қалдырдым, егер сапалы қызмет керек болса, сопровождение керек болса, хабарлассаңыздар болады. Ең бастысы бұл жерде идея ерекше таңдалу керек, сауатты бизнес план жазылу керек, сауатты презентация жасалу керек, құжат дұрыс аяқ жіберілу керек. Осы нәрселерді қадағаласаңыздар, сіздерде результат жақсы болады. Баршаңызға сәттілік, жобаларыңыз өтімді болсын.